Мінекей, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Тауық базарға келмеген көп болды. Сіздер үшін комментарийда жазған тіркелушілерім үшін бүгін түсіруге келіп отырмыз. Бағасы қандай бүгінгі базардағы? Әрине, әр базарда баға әртүрлі. Кімдікі? Қанша деп аласыз? 16 мың. 16 мың? Екеуі де? Екеуі де 16. Мекен ба? Қораз. Қораз екеуі. 9 килодан шығады. Союға. Иә, союға арналған 16 мың теңге. Жақсы, берекесін берсін. Ассалаумағалейкум. Сіз кім? Сіз кім? Қанша деп аласыз? 4 мың теңге. 4 мың теңге. Простойлар. Андуркалар 10 мың теңгеден данасы. 10 мың теңге. 10 мың теңгеден данасы. Олар 8 мыңнан данасы. 8 мыңнан. Береке. Келесі үндік қораз екен, бұл породасы бөлек екен. 30 мың теңге дейді бағасы. 10 айлық. 16 килограммда ет береді деп тұр. Сіз кім тауық? Қанша болады? Бар. 2,5 мың, иә? 2,5 мың, екі уақыт. Бар? 5 мың теңге дейді. Жақсы, берекесін берсін. А? STV Channel деген YouTube арналы. Жақсы, дамытып. Балапандар, міне тауықтың балапандары 800 теңгеден дейді данасы. 1800 теңгеден данасы. Тұқымы бөлек екен, Брама, бройлер. Үш құстың қаны бар дейді. Үш қаны бар. Иә, мінекей. Брама, несі, бройлер, басы, дене дәу бітімі гигант. Ол вообще құрастырылған ба? Иә. Шыққан шығарғанда бір орыс 5 жыл дәғады, 5 жыл бір, 3 жыл бір, бұдан да шығарған. Теке болсын, ешкісі болсын, сүті болсын дейді ғой, жұмыртқасы. Жоқ, жұмыртқа мен осы содан жұмыртқасын алдым ғой. Иә, иә. Жақсы туса болып тұр. Иә, жақсы болды. А мыналар сияқты емес та, бұлар жуас мыналар. Мыналар 1000 теңгеден дейді. Көтерме баға. Жақсы, берекесін берсін. Бройлер, бройлер. Мінекей ит сатылып жатыр, овчарка дейді, 10 мың теңге. Мінекей қораз деген қаздар қанша дедіңіз? 8 мың теңгеден данасы. Қане кептер? Не кептері? Сатып жатқан ма кептер? Сатып жатыр, бірақ ешкім алмайды ал. Ешкім алмай жатыр дейсің ба? 1,5 теңгеден, үшеуі 1,5. Үш, 1,5 берсең, үшеуін бересің ба сонда? Үшеуі 1,5, иә. 5 теңгеден ба сонда? Иә, иә. Жақсы мыналар. Қай жерден алдың бұны? А? Осы жерден алдым. Өзі тегінге алдың ба? Жоқ, сатып алдым. Сатып алдың ба? Жақсы, жақсы, әдемі. Иә, иә. Ана ішінде де бар. Енді бұны апарып сатпайсың ба ана жерде тығылып отқанша ешекке? Кетіп барып тұрмыз ғой. А, кетіп барасың да, уақыт жоқ қой, иә? Иә, иә. Движение жасау керек. Мақұл, жақсы, мінекей. О, қазақтың жігіттері. Мінекей. Жақсы, давай. Мына қояндар. 3 мың арғысы. Қояндар қанша болады? Қояндар 5 мыңнан. 5 мыңнан қояндар. Еркегі, ұрғашысы, қораздар 4 мың теңгеден қораздар. Мына қояндар 2 мың. 2 мың теңгеден. 2 мың. Калифорния. А? Калифорния. Қанша бұл? 12 мың теңге. 12 мың теңге. Ақ қоян. Светлый Брама, светлый. Қайсысы? Светлый Брама. Қанша бұлар? 5 мыңнан. 5 мыңнан. 4,5-дан беремін, апа. Міне, көрермендер, құс базарына да келіп түсіріліп, соңына келіп жеттік. Бұл құс базары, кептер базары, көлік базары бір жерде орналасқан, ауласы бір. Түркістан қаласындағы Алтынбұлақ автовокзалының ауласында. Білмегендерге ақпарат болсын деп айтып жатырмыз. Рахмет көріп тыңдағандарың үшін, лайк басуды ұмытпаңыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Әр жексенбіде жолыққанша күн жақсы болсын, ағайындар.